Қоя тұрсақ, тамақ келгеннен кейін ішесің ғой. Ішемін ғой, бітіріп қоймаймын ғой осыны. Енді тосып қалдық қой, бәріміз бірге ішейік та. Бопты қазір. Ей, үйдегідей батырып жеген емес, жөндеп жесейші. Ей, не болды ол, сораптамай жөндеп. Ей, бір жөндеп жеші. Жеп жатырмын ғой нормально. Немене? Деме, жөндеп жеші, тым позор. Шалпылдатпай жеші, шалпылдатпай. Жемей ақ қояйыншы онда мен бе. Же. Қазір қарным ашты дейсің, же бол. Жемеймін онда, айтпаңыз маған. Мен позор қылмай же деймін, же. Бә, бір дұрыс, жақсы бір тамақтанғанымыз болды, ә? Сіз тамақтанған шығарсыз, бірақ мен жегем желкемнен шығардыңыз ғой, үйтіп жеме, бүйтіп жеме, сораптама деп. Бұдан кейін мені шақырмай ақ қойыңызшы вообще обедке. Ей, не болды? Магазинге апарсаң да, тамаққа апарсаң да жақпайсың. Е, аяғыңды ақсаңдатпай жөндеп жүрші.